Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін сіздермен өтетін тақырыбымыз пайдалы әрекет коэффициенті. Оқу бағдарламасына сәйкес оқу мақсаты 7-2-4-6 көлбеу жазықтықтың пайдалы әрекет коэффициентін тәжірибеде анықтау. Ең бірінші біз пайдалы әрекет коэффициентіне тоқталып өтетін болсақ. Жалпы тұрмыста машиналардың қандай түрін алсақ та, олардың жұмыстарының бір бөлігі ортадағы кедергі немесе икелес күштеріне қарсы жұмыс атқаруға жұмсалады. Механизмдерге берілген энергия олардың қозғалысқа келтіретін денелеріне тұтас күйінде жете алмайды. Яғни осыдан кейін біз физикалық шама ретінде пайдалы жұмыс және де толық жұмыс деген ұғымдарды енгіземіз. Қандай жұмысты біз толық жұмыс дейміз? Толық жұмыс дегеніміз механизмдердің өздерін қозғалысқа келтіретін жұмысты толық жұмыс деп атаймыз. Қандай жұмысты пайдалы жұмыс деп атаймыз? Яғни пайдалы жұмыс дегеніміз механизмдердің басқа денелерді қозғалысқа келтіретін жұмысы пайдалы жұмыс деп аталады. Не үшін толық жұмыс әрдайым пайдалы жұмыстан артық болады? Яғни механизмдердің жұмыстарының бір бөлігі ортадағы кедергі немесе икелес күштеріне қарсы жұмсалғандықтан, ол бізде әрқашанда толық жұмыс пайдалы жұмыстан артық болып есептеледі. Жалпы бізде пайдалы әрекет коэффициентін пәк деп қысқаша түрде жазамыз. Пайдалы әрекет коэффициентін анықтайтын болсақ, біз пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөлеміз. Жоғарыда айтып өткеніндей, толық жұмыс пайдалы жұмыстан көбірек болғандықтан, есептеу кезінде пәктің мәні әрқашанда бірден кіші болу керек. Яғни формула түрінде жазатын болсақ, пайдалы әрекет коэффициентін біз әтті әріпімен белгілейміз. Формуласы пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөліп 100%-ға көбейтеміз. Яғни осы кезде біз пайызды есептеп шығарамыз. Дәл осы формуланы қуат түрінде жазатын болсақ, яғни пайдалы қуатты толық қуатқа бөлетін болсақ, біз пәктің мәнін есептеп шығарамыз. Бұл жағдайда да біз 100%-ға көбейтетін боламыз. Жалпы көлбеу жазықтықтың пәкі қандай шамаларға тәуелді емес екенін қарастыратын болсақ, бірінші жағдайда көлбеу жазықтықтың пәкі массаға тәуелді емес. Екінші жағдайда икелесті ескермеген жағдайда көлбеу жазықтықтың пәкі бұрышқа тәуелді емес. Яғни икелес болмаған кезде біз ол жерде қанша градус екені бізге маңызды болмайды. Үшінші жағдайда керісінше икелесті ескерген жағдайда көлбеу жазықтықтың пәкі бұрышқа тура пропорционал болып есептеледі. Осы пәктің жоғарыда формулаларын қолдана отырып есеп шығару мысалдарына көшсек. Бірінші есеп, ұзындығы 4,5 метр, биіктігі 1,5 метр, көлбеу жазықтық бойымен массасы 30 кг жәшікті тартады. Жәшіктің көлбеу бетпен икелес күші 0,2 кН. Атқарылған пайдалы және толық жұмысты есептеңдер көлбеу жазықтықтың пәкін анықтанды. Есептің берілгенін жазатын болсақ, бұл жердегі L ұзындықты біз L әріпімен белгілейміз, биіктікті H әріпімен белгіледік, яғни массасы 30 кг және де күші 0,2 кН. Есеп шығару кезіндегі біздің ең басты шартымыз ХБЖ-ға айналдыру керек. Табу керек бізге пайдалы жұмысты, толық жұмысты және де пәкті анықтау керек. Біз осы жерде жаңа жоғарыда айтып өткен ХБЖ-ға айналдыратын болсақ, 0,2 кН-ды 200 Ньютон деп есептейтін боламыз. Осы кездегі біз пайдалы және толық жұмысты алатын болсақ, яғни біз білеміз, потенциалдық энергияның формуласы бойынша дене биіктікке көтерілген кезде, ол біздің пайдалы жұмысымызды береді. Яғни көлбеу жазықтық бойымен көтерілген кезде L ұзындыққа ие болады, яғни сол кезде біз толық жұмысты есептейтін боламыз. Осы кезден пәктің формуласына қоямыз, А пайдалы бөлінген А толыққа. Осының шартты шешуін есептейтін болсақ, яғни бізде шешуі пайдалы жұмыстың формуласы MGH, мәнін есептеп орнына қоятын болсақ, 450 джоульға тең болады. Толық жұмысты есептейтін болсақ, 900 джоульға тең болады. Яғни берілген мәндерді орнына қойдық. Одан кейін пәкті мәнін осы мәндерді қолдана отырып орнына қоямыз. Яғни пайдалы жұмысымыз 450, толық жұмысымыз
900 болатын болса, осы кезде қатынасын алатын болсақ, 50%-ға тең болады. Келесі екінші мысалымыз. Бұл жердегі мысал есепті мен қуатқа байланысты алдым. Яғни екінші формула бойынша. Есептің шарты: қуатын 25 киловаттқа дейін арттырып, сорғының қозғалтқышы 100 метр куб мұнайды 6 метр биіктікке 8 минутта көтереді. Осы кездегі қондырғының тәртібін анықтау керек. Есептің берілгенін жазатын болсақ, яғни бұл жерде бізге берілген қуат, ол толық қуат болып есептеледі. 25 киловаттқа тең болады. Көлемі 100 метр куб, биіктігі 6 метр, уақыт 8 минут, және де тығыздығы мұнайдың тығыздығын аламыз. Себебі бізге тұрақты сұйықтықтың мәні тұрақты болып есептеледі. Мұнай болғандықтан 800-ге тең. Яғни осы жерде кәпті анықтау керек. Ең бірінші ХБЖ-ға айналдыратын болсақ, яғни екі шама ХБЖ-ға айналады. Бұл жердегі толық қуат 25 киловатт 25 мың ваттқа тең болады. Және де уақыт 8 минут, ол 480 секундқа тең болады. Формуланы әкеп қоятын болсақ, негізгі формуламыз Пәттің формуласы. Пайдалы қуатты толық қуатқа бөлеміз. Пайдалы қуат берілмегендіктен біз оны формула арқылы есептейміз. Яғни негізгі формуламыз толық жұмысты уақытқа бөлеміз. Яғни бұл жердегі жұмысымыздың мәні mgh бірінші есепте қолданғандықтан, және де бөлеміз осыны уақытқа. Бұл жердегі масса берілмегенде біз оны ρ-v-g-h деп есептейміз. Осы мәндерді орнына келіп қоямыз. Сонда бізде мәнді әкеп орнына қоятын болсақ, пайдалы жұмысымыз 1000 ваттқа тең болады. Және де кәптің мәнін осы мәнді қолданып есептейміз. Яғни 10 мыңды бөлеміз 25 мыңға. Сол кезде бізде 0,4, оны 100%-ға көбейтетін болсақ, 40% деп есептеп аламыз. Назарларыңызға рахмет.